Love me. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Диас. Достар, мен алдыңғы видеода конкурс ұйымдастыратын болдым деп айтқан тұғынмын. Бұл жерде, достар, менің даусым естілмегендіктен, мен қайтадан видео түсіріп жатырмын. Яғни мен бүгін шарттарды айтатын боламын. Келесі видеода АК-ға обзор көрсететін боламын. Яғни конкурсқа қатысу үшін менің арнама тіркелу керек және де менің барлық видеоларыма лайк басып, осы видеоның астына комментарияға ВК сілтемелеріңізді қалдырып кетулеріңіз керек. Және де конкурстың жауабы 6000 подписчикке жеткенде шығатын болады. Ал, достар, АК-ға обзорды келесі видеода көретін боласыздар. Ну, достар, прям мықты аккаунт десе де болады. Ішіне олдский заттар да бар. Ну, достар, оны ұту үшін жаңағы шарттарды орындау керек. Тез тез 6000 подписчикке жеткізу керек, достар. Неге десеңіздер, 6000 подписчикке жеткенде мен монетизация қосатын боламын. Монетизация қосылса, мен конкурстар ұйымдастыратын боламын. Так что тезірек жеткізсек. Сіздермен бірге болған мен, Диас. Давайте.